журналист. Яғымат көрермен әндемінде деп қаладағы кептеліспен екінші нүктеге келіп отырмыз. Дәл қазір біз нөмірі 7-ші мамандандырылған өрт сөндіру мекемесіндеміз. Енді дәл қазір мында көріп тұрсыздар, егер де сіз қар құрсауында қалып қалсаңыз, немесе қандай да бір төтенше жағдай болса, осы техникалармен дәл осы азаматтар сіздерге құтқаруға келеді. Енді менің әріптесім Серік қайда деп ойлайсыздар? Мінекей. Керемет бір ауыр техниканың ішінде отыр. Дастан, мына техниканың ішінде отырғанның өзі бөлек сезім береді екен адамға. Мына қазақта сөз бар ғой, түйеден түскендей деп. Қараңыздаршы, мен мына машинадан көліктен түсу үшін қараңыздар. Кәдімгідей секіруім керек. Бұл техника енді қараңыздар. Қалай? Қалай аталады ма техника? Трикол деп аталады екен. Жалпы енді дөңгелектерінің көлеміне қарасаңыздар, кез келген жағдайда, кез келген төтенше жағдайда қалып қойған азаматтарды, көліктерді тереңнен, қардан суырып алып шығуға мүмкіндігі бар техника екенін бірден аңғаруға болады. Жалпы Дастан, мен жаңа эфир басталмас тұрын осы жерді аралап шықтым ғой. Өрт сөндіруге арналған тағы да басқа көптеген техникалардың түрін көруге болады. Шын мәнінде елорда маңындағы төтенше жағдайға ұшырап қалған азаматтарға көмек көрсетіп жүрген техникалар ғой. Ал енді бұл техникаларға қарайтын, жүргізетін азаматтар туралы дәл қазір Елдор мырзадан сұрап көрсек. Елдор мырза, қайырлы күн. Ассалаумалейкум. Күніңіз сәтті болсын. Енді мына рахмет. Мына басымыздағы бас киімнің өзінде біраз салмақ бар екені көрініп тұр. Енді мойнымызды оңға солға әрең бұрып тұрмыз. Жігіттердің қызметі оңай емес екендігі осы бас киімнен ақ көрініп тұр. Мен енді рөлден жаңа ғана түстім. Мынадай үлкен техниканы жүргізу үшін жүргізушілерге нақты қандай талаптар қойылады? Денсаулығына байланысты тағысын тағы. Алдымен осыдан бастайықшы. Иә, енді негізі бұл техниканы жүргізу үшін өзіңіз айтып кеткендей қайсарлық керек. Өйткені бұл жерден әрбір төтенше жағдай орнында болады. Бұл өмір мен өлім арасында жүрген қызметтердің бірі. Сонда біздің қызметкерлер ол жұмысқа келердің алдында кәдімгідей өзінің медициналық психология дайындығын өтеді. Әр қызметке осы келетін. Сонда жұмысқа келіп жатқанда оның бәрін тексереді біздің медиктер. Сондықтан бұл техника өзі, мына бағана айтып кеттіңіз, бас киім барлық киімінемен ол 25 килограммға дейін салмаққа тартады. 25 кг. 25 килограмм. Өйткені бұл жерде өзінің аппараты бар, өрттің ішіне кіретін төртінші деңгей жерге. Сонда енді мына техникаға келетін болсақ, бұл жерде бұл бізде жол таңдамайтын техника, мына жел шығарылып, бұл батпақта да, суда да, қардың үстінде де жүреді. Біз осы техникамен осы елорданың қонақтары, тұрғындары және де осы жақын орналасқан мекенжайлардың қаншама адамдарын құтқарған, енді біз қалай алдық бұны 2017 жылдан бізге жергілікті әкімшілік тынымсыз жұмыс істеп келеді. Тынымсыз жұмыс жасап келеді. Бұл жерде бір дегенде бір 20-25 адамды біз қауіп өмір қауіп төніп тұрған жерін көшіріп жеткізе аламыз. Сондықтан мұнда оқиғалар болды. Бұл немен жүкті әйелдерді алып келіп ертеңінде бала туып жатқан болды. Сондықтан осындай бізде біздің қызмет, енді негізі өзім санаймын, ол абыройлы халыққа өте керек. Әрине, әрине. Әрине, жігіттерге алғысым шексіз. Сіздер енді бейбіт күннің батырларысыз ғой, енді мына жерде көріп тұрмыз, керемет техникалар бар. Енді статистика бойынша осы техникалармен және де осында қызмет етіп жүрген азаматтармен қанша адам құтқарылды, қанша оқиға болды осы статистика? Енді негізі жылына біздің гарнизон жалпы құтқару авариялық жұмыстарына, өрт сөндіру қызметіне сол 2000 жуыққа дейін шығулар шығады әртүрлі. Мысалы біздің құтқарушылар есіктер ашады, сосын кейін үйде қалып қалған ит, мысық, барлық жағдайлардың бәрін біздің құтқарушылар жұмыс жүргізеді. Ал біздің өрт сөндіру қызметі ол біріншіден ол сол профилактика ең бірінші. Екіншісі енді өрт болып қалған кезде дереу өрт орнына жетіп адам құтқару. Сондықтан бұл жерде осы біздің әр қаланың біздің дамып жатқан қарқына байланысты сол өзіміздің арнайы жоспарға бекітілген әкім қала әкімімен сонымен ол қазіргі өрт жаңадан өрт сөндіру салынып жатыр. Мысалы әр аймақтарда қай жерде бізде тұрғын үйлер көп салынып жатады, соған қарастырып бізде осындай жерлер ашылады, осындай деполар салынды. Түсінікті. Енді Елдор мырза, осы эфир басталмасты бұрын сізбен біздің арамызда кішігірім әңгіме болды. Сол кезде сіз айтып қалдыңыз, боранды күні құтқарып алған ша баласын босанғаннан кейін Боранбай деп атын қойған екен. Расымен де қызық жағдай ғой. Осы туралы естеліктер бар ма? Қаншама Боранбайлар дүниеге келді десеңші осындай. Енді ол бізде 2019-2020 жылы болған оқиға, шын керек. Өзім сонда жедел штабты құрдық. Сонда осы техникамен біз сол мына көрші Ақмола облысының мекенжайын алып келдік. Шыны керек, оны барып алып келдік. Қатты боран болды. Осы техниканы алып келдік. Ертеңінде нәрестелі болды.
сол біз барып құттықтадық. Содан кейін сол айттық, қолыңызды Боранбай қойыңыз деп. Сын айттық, болашақта біздің құтқару қызметіне аламыз бұл жігітті. Тамаша. Сондықтан осында енді өміріне байланысты болып тұр ғой құтқару қызметіне. Тамаша, енді Елдар Мырза. Енді соңғы екі сұрақ, енді тікелей эфир уақыт санаулы. Жалпы осы ауыр техникалар қаладан қанша қашықтыққа дейін аралықты қамти алады? Қай жерге дейін, қай жердегі аралыққа дейін шақыртуды қабылдай алады деп айтқаным ғой? Иә. Бізде негізі жоспар бойынша бізде 50 шаршы метр. 50 километрді құрайды, бірақ диаметр. Иә, иә, осы Нұр Сұлтан қаласының маңайындағы орналасқан елді мекендерге. Бірақ енді құтқару қызметі болып жатқанда біз ол шаршы метрге қарамаймыз. Біздің техника одан да барады, өйткені ол жерде адам өмірі құтқару қызметі. Қашан да маңызды. Біз ол қай жерде болмасын, біз өзіміздің дайындығымызды және құтқаруға сол белсенді қатысамыз. Тамаша, енді бетін аулақ қылсын десе де төтенше жағдайға тап болған азаматтар қай нөмірге хабарласу керек, сіздермен қалай байланысу керек? Енді ол ең жеңілі 101 телефоны, бізде өрт сөндіру қызметі, 112 жалпы құтқару қызметі. Сондықтан әр қалалық осына жедел телефондарына бәрін звондасаңыздар, олардың бір-бірінің коммутаторы бар, қосады, жібереді. Сондықтан әр өрт сөндіру қызметі шығуы бізде сол 7 минутқа дейін. 7 минутқа дейін ол сол оқиға орнына жету керек өз маңайындағы. Тамаша. Бастысы қай жерде оқиға орын алды, тұрған жерлігін барлығын айтса, құтқарушылар міндетті түрде барады. Міндетті түрде барады. Енді ең бастысы, енді жалпы енді мынау тікелей эфир болғандықтан құрметті Қазақстан тұрғындары қауіпсіздік шараларын сақтауларын сұраймын. Өйткені әрқайсы әр адамның өзінен басталады. Сонда біз де тек профилактикамен айналысамыз. Адам өлімі болмайды, жарақат алу болмайды. Сондықтан абай болыңыздар, сақ болыңыздар. Әр кезеңдерде өздерінің ережелерін сақтауыңыз керек. Иә. Қымбатты көрермен, расымен де Елдар Мырза дұрыс айтады. Әр адам өз қауіпсіздігі үшін абайлап барлық сақтық шараларын жасап жүрсе, бұл кісілердің де жұмысы жеңілдей түседі. Және сіздің де өміріңізге ешқандай қауіп төнбейді. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қазір құбылмалы болып жатыр ғой. Сондықтан да жолға шықсаңыздар, сақ болыңыздар, міндетті түрде өздеріңізді сақтандырып жүріңіздер дегіміз келеді. Тамаша. Қымбат көрермен, амандықта жолығайық енді. Сөзсіздерді әріптестер, бізге дәл қазір осы жерде Дастан бір аралап қызықтап шығу керек. Иә, көріп шығу керек сияқты. Елдар Мырза, көп көп рахмет сізге. Рахмет. Істеріңіз сәтті. Иә, рахмет. Дастан.